Петропавл қаласында бүтін бір отбасын өрттен құтқарып қалған әскери қызметшінің ерлігі еленді. Конституция күніне арналған салтанатты шарада ұлттық ұланның 66-37 әскери бөлімінің сержанты Дмитрий Буков төтенше жағдайлар комитетінің алғыс хатымен марапатталды. Ол жаздың басында сарбаздармен көшеде кезекшілік етіп жүргенде тұрғын үйдің бірінші қабатынан будақтап шыққан қара түтінді байқап қалыпты. Жас жігіт жанып жатқан пәтерден бір әйелді, оның қызы мен кішкентай немере алып шыққан. Олар қою түтіннен есікті таба алмай іште қалып қойған екен. Есікті ашсам, қолында кішкентай баласы бар, келіншек жылап тұр. Оны сыртқа шығарып тағы кірдім. Бір әйел не істерін білмей жүгіріп жүр, түтіннен түк көрінбейді. Әйтеуір аман қалдық.